Әрі қарай жалғастырамыз. Соңғы кезде травматикалық мылтық пен газды тапаншаларды сатып алу фактілері жиілеп кетті. Жұртшылық тіпті аңшылық мылтықтарды да үйде ұстауды әдетке айналдырған. Мәселен, соңғы 3 жыл ішінде пәтер тонау қылмысы кезінде 1000 данаға жуық қару ұрланған. Қару қолданып жасалатын қылмыс та өршіп тұр. Өткен аптаның өзінде елордалық полицейлер 18 жасар бойжеткенді аңшылық мылтықпен атып өлтірген 30 жастағы қала тұрғынын ұстады. Анықталғандай, жәбірленуші достарымен бірге туған күн кешінде қонақта болған, түнгі бірлер шамасында мастықтың буымен үйдің алдында улап-шулап тұрған жастар, осы уақытта үйіне қайтып келе жатқан бейтаныс жігіт оларға шуламаңдар деп ескерту жасайды. Бірақ жастар оның ескертпесіне құлақ аспай, жұдырып ала жөнелген. Намыстанған жігіт үйінен аңшы мылтығын алып шығады. Атыс қаруын көрген жастар пәтерлеріне кіріп бойта салайды. Осы уақытта ашу ызаға булыққан күдікті пәтердің есігіне оқ атқан. Нәтижесінде атылған оқ есіктің арғы жағында тұрған қыздың денесіне тиген.